Қазақтың тұңғыш суретші қыз Айша Қалымбаева 1917 жылы дүниеге келді. Оны кеңестік дәуірде октябрьдің құрдасы дейтін. Осы бір әдемі әзілдің астарынан тұтас дәуірдің нышанына айналған қылғалам шеберінің тұлғасын, өнерден өмірдің мәні мен мағынасын іздеген суретші ғұмырын көреміз. Көрерменіне бояу тілімен үн қатқан Айша Қалымбаеваның ғажайып туындыларын тамашалаған сайын өнердің құдіретіне басымызды ие, таңданыс пен мақтаныш аралас сезімдерді сан қайтара басымыздан кешірерміз рас. Оның туған жері Алматыға таяу маңдағы Алатаудың бөктерінде табиғаты тамылжыған Есік ауылы еді. Содан болар дала мен тау сыры, көктем мен жаз, күз бен қыс, мына ғаламның жыры мен нұры оның шығармашылығында өмірдің өзегі болып өріледі. Киіз үйдің сыртқы бас құры мен үзігінен басталған ою өрнек төрдегі текеметтен де кілемдер мен түскиіздерден де қыл аяғы әжесінің киген киіміне дейін көзін баурап көңілін жаулайтын. Өнердің сиқырлы сырын санасына сіңіріп өскен Айша Қалымбаева Алматы көркемсурет училищесін, кейін Мәскеудегі бүкілодақтық мемлекеттік кинематография институтын тәмамдайды. Осының арқасында көркемдік пен шығармашылықтың әсерлі кеңістігіне батыл ене, оның әдістерін, құрал жабдықтарын, эстетикалық заңдылықтарын шебер меңгерді. Және жас суретші өмірді өзінше көріп кескіндеудің жеке стилін жасап шығарды. Оның суретші ретінде бойына сіңірген білімі мен тәжірибесі, кәсіби шеберлігі дипломдық жұмыста толық көлемде көрінді. Оның тақырыбы Мұхтар Әуезовтің Абай әндері киносценарийіне декорациялар, костюмдер, кадрлер көрінісінің эскиздері болатын. Жас суретші ұлы ақынның туған жерінде болып, оның қуатын бойына дарытты. Сәулет өнері ескерткіштерінің, ұлттық киімдердің, тұрмыс пен өмір көріністерінің 200-ден астам эскиздік нұсқасын жасады. Бұл оңай міндет емес еді. Суретшінің дипломдық жұмысы мамандар тарапынан аса жоғары бағаға ие болды. Ол осылай тарихи құнды жәдігерлермен жұмыс істеу арқылы кескіндемелік шығармаларды толықтай ашып көрсете білуде декорация таңдау мен құру шеберлігін меңгерді. Өзінің шығармашылығына тән көркемдік тұлғалық зерттеу әдісін қалыптастырды. Осыдан кейін бірнеше көркем фильмдерде жемісті еңбек етті. «Махаббат туралы аңыз», «Қыз бен жігіт», «Шұғыла» кинофильм кейіпкерлерін арнап киімдердің эскиздерін жасады. Шын мәнінде Айша Қалымбаева театр мен кино суретшісі болатын. Мұнда оны фильмнің көркемдік сценографиялық образын ашуға, сюжет қақтығыстарын көркемдік құралдармен көрсетуге, тұлғаның дәлдігі мен шынайылығын сақтауға үйретті. Бұл нағыз ұжымдық және режиссердің басшылығы жағдайындағы авторитарлық шығармашылық еді. Алыстан оқтық кескіндеме керісінше оңашалануды талап ететін. Суретшінің жеке қалғандағы ішкі диалогы, тақырыпты терең сезіну үрдісі кенеп бетінде жұмыс істеуге тәрбиеледі. Оның станоктық кескіндеме форматындағы жұмысы портреттік жанрдан басталды. Қай жылдарда болмасын суретші шығармалары қазақ елінің бейнесімен тұғырланып, қазақ елінің тұлғасымен дараланады. Айша Қалымбаеваның нәзік әйел жанының сыны мен сымбаты, өмірінің мәні мен мағынасы, жан дүниесінің сезімі мен сұлулығы қолына қаламын алдырып, шабытын шарықтатып, бояу құдіреті мен бір-біріне ұқсамайтын әйелдер галереясын жасауға мәжбүр етті. Мысалы, қылғалам шеберінің 1952 жылы кескіндеген аяқ киім фабрикасының пішушісі Разиеваның портретінде өзінің шеберін нағыз лирикалық әсерде нәрлі сезім бояулары мен ерекшелендіре бейнелейді. Жаңа ол портретті бере отырып, нағыз ұлттық мектептің қалыптасуын осымен байланыстырған. Негізі бұл суреті алғашқы туындылар болып есептелінеді өзінің шығармашылығында. Және де өзінің алдына қойылған мақсаты сол әйел образы, әйел еңбегі, әйел ана ретінде, мейірімді ретінде соны
осындай суреттерден бейімдеп беріп отырған. Суретші еңбек озатын ұлықтаған кеңестік дәуірдің тамаша көрінісін, өндірістік процесті заман рухына сай мадақтау стилінде емес, жасампаз еңбек адамның өз өміріне қанағаттану мен қуанышын баяндай отырып, қоғамда адам тұлғасын асқақтатқан еңбектің өзін эстетикалық биікке көтереді. Негізінде 50-ші жылдары қазақ ұлттық мектепті қалыптастыру мәселесінде әр бір тақырыпқа, ол мейлі портрет болсын, болмаса арнайы бір тапсырыс арқылы жасалынған сурет болсын, бір белгілі бір қызметкерлердің, болмаса бір еңбек сіңірген жұмысшылардың образы болсын, оларда бір қазақи, бір ұлттық нақышпенен беру міндет болған. Айша Ғалымбаеваның 1957 жылғы «Халық таланттар» атты туындысында жасауы келіскен киіз үйдің іші бейнеленген. Оң жақта сандықтардың үстінде жиналған құрақ көрпелер, одан арғы керілген ою өрнекті түскізден үй ішіндегі сән мен салтанат көзіңе оттай басылады. Шаңырақтан саулаған тіршілік нұры ортадағы үш әйелдің көңіл күйімен астасып, текеметтің айшықтарын жайнатып жіберген. Бір сәт көз алдындағы әсерлі көрініске елтіп, оның бояумен сомдалған өнер туындысы екені де есіңізден шығып кетеді. Кереге жанында отырған жас әйел қарсы алдындағы қарт ананы бар зейінімен тыңдап отыр. Жиегі айшықталған әппақ кимешек киген әжейге қарап, бұл үйдегі ұлттық өнеге мен өнерді көздің қарашығындай сақтаушы шеберді көреміз. Қазақ қолөнерімен үндескен осы бір монументалды шығармалар декоративтік бояу шешімдеріндегі сапалы өзгерістер мен өнердегі үлкен жаңалық, ұлттық стильді қалыптастыру мақсатындағы теңдессіз шығармалар еді. Айша Ғалымбаева күрделі композициялық құрылымнан түзілген мазмұндық және эмоциялық салмағы бар көркем образдарды сомдауды жалғастыра берді. Белгілі халық шебері Райхан Басенованың портретінде киіз үйдің ішкі көрінісі кескінделген. Түс күйіздің алдында аласа үстелдің жанында отырған шебер болашақ туындысының эскиздерін жасап отыр. Басындағы аппақ кимешегі жеңсіз камзолы мен төгілген көйлегіне дейін жарасымды. Шебердің кемеңгерлігі мен даналығы оның телегей теңіз сынды жан дүниесімен үйлесіп керемет жылылық сыйлайды. Бұл кезеңде қазақ бейнелеу өнерінде ұлттық көркемдік мәнер қалыптасып дами түскен. Айша Ғалымбаеваның шығармашылығында өнердің бұл бағыты іс жүзінде оның бүкіл өміріне серік болған натюрморттарды салудан басталады. Сондықтан да ол өз шығармашылығында тұрмыстық заттарды, ыдыс-аяқ, гүлдерді бейнелеуге асқан ыждахаттылықпен көңіл бөлді. Айша Ғалымбаева бұл жанрдан да сарқылмас шабыт көзін тапты. Оның натюрморттары табиғаттың ғана емес, үйдің көркін аша отырып, суреткердің ойы мен сезімдерін паш етті. Ол бейне жансыз заттың өзімен тілдесетіндей көрінетін. 50-ші жылдардың соңы, 60-ші жылдардың бас кезінде Айша Ғалымбаева тұрмыс бұйымдарының композициясының жаңа нұсқасын, дәлірек айтқанда, ұлттық натюрморт түрін бірінші болып ойлап тапты. Суретші шығармашылығындағы бұл бағыттың шыңы ретінде аяққап натюрмортын айтуымызға болады. Көркем өрнектелген киіз аяққапқа сүйене орналасқан былғары кесе қап, бауырсақтар мен шақпақ қан толтырылған ыдыс, олардың астындағы шартабақ, түкті кілем мен ой өрнегі төгілген алаша, соңғы қатардағы текемет көрінісі қазақтың отбасындағы күнделікті тұтынатын сүйікті үй бұйымдары мен заттары болатын. Өйткені олардың бейнесі суретшінің бала кезінен өзіне ыстық, жүрегіне махаббат пен ұялап келген еді. Ал дастархандағы көздар баған тартымдылық кенеп пен бояуға жан бітірген суретшінің кемелдігін кескіндей. Қонақжай шаңырақтың дастархан басындағы пейілінің кеңдігі, көңілінің дархандығы барынша сезіледі. Мұндағы құмыра, кеселер мен жемістер, бауырсақ, табақтағы кітірлек тәтті нан, оның арғы жағындағы оюлы аяққап,
дастарханның шырайын кіргізіп, барынша молшылық сезімін сыйлайды. Бұл туындысында суретші өзінің бір жылы бояуларыменен қазақ халқының берекелі байлықтарын көрсету арқылы, содан кейін қазақ халқының өзінің ұлттық дәстүріне арқылы осы суретті көріп отырып, ұмытылып кеткен біздің бір тойымыз, мысалға басқа бір қуанышты мерекелер, дәстүрлі ойын-сауықтар, солардың бәрі есімізге түседі. Мысалға бұл суретте бейнеленген аяққаптың өзі қазақ халқының өзінің ұлттық мәдениетін, қол өнерін нақыштай отырып, соны ақ дастарханмен байланыстыруда шебердің бұнда көрегендігі және сондай өзінің мәдениетін, тарихын жетік білетін суретшінің бірі болып есептелінеді. Дастархан үстіндегі ыдыс аяқтар, одан кейін мынау пісірілген шелпек дейміз, нандар, болмаса қасындағы тұрған материалдардан жасалынған дастархан дейміз, аяққап дейміз, олардың өздерінің шешімдерін жеке-жеке беріп, бір-бірімен үйлесімді байланыстырған. Суретшінің қазақтың ұлттық киімдері мен жасау жиһаздарына деген құмарлығы жүрек отын маздатып, кез келген жанды асқақ сезімге бөлейді. Ал мына бір туындысындағы қарбыз кесінділері жарқын түстермен астасып, асқан сезімталдықпен кескінделген натюрморттардың бірі саналады. Қабырғаға керілген түскізге дейін көзіңе оттай басылады. Төменде тостағандағы әппақ қымыз дастарған түсімен астасып, жан-жағындағы барлық заттың түсіне айрықша екпін түсіріп тұр. Айша Ғалымбаева шығармашылығында әр түрлі сюжетке құрылған тақырыптық суреттердің алар орны да айрықша. Мысалы, дәмді шай табиғат көріністерімен лирикалық толғау тудырса, ал Қазақстан әндері тұнық поэзияға ұласқан. 1962 жылы салынған бұл туынды өзінің нәзік музыкасымен, кескіндемелік нақыштарымен көз тартады. Үстіне көгілдір түсті ұлттық киімдер киген қыздар бір жарған алма бағының ішінде ән салып, айрықша шаттық сезімде. Олар домбыраға қосылып ән айтуда. Мөлдір, суық бояу түсінің үйлесімді түрленуінен салқын самалдың лебі ескендей әсер аласыз. Көздер баған осы бір туындысын Айша Ғалымбаева шаттық пен шалқыған қыздардың образымен қатар гүлге оранған табиғаттың тамаша шағымен үйлестіріп отырып, айшықты ақындық бедерімен зерлеген. Суретші әр бір жыл мезгілін өзіне тән оқиғалармен байыта, әсерлетіп бейнелеуді ұнататын. Оның 1964 жыл салынған «Менің қозыларым» атты картинасы мал төлдеген көл көсір, малда ауылдың жайын әңгімелейді. Жаңа туылған қозыларға бөтелке мен сүт беріп отырған кішкентай қыздың бейнесі сондай жанды. Қыздың артында шарбақты қорада мал жатыр. Мұндай көрініс ауыл мен мал жағдайын білетін адамға жақсы таныс. Бірақ осы бір шақтың суретшіні шабыттандырып, әдем әсерге бөлегені туындының мазмұнынан айқын көрінеді. Мазмұны терең шығармада тынымсыз тіршілік ырғағы табиғатпен үндесіп, көрерменнің көңілін өмірлік құндылықтарға аударған. Суретші жан дүниесіндегі үйлесім сабырлық қуаныш пен байсалды өрлік 1967 жылы салған «Бір кесе қымыз» атты шығармасында әсерлі өрілген. Бір егде, бір жас екі әйел киіз үй ішінде текеметтің үстінде қолдарына қымыз толы кесе ұстап, дөңгелек дастархан басында отыр. Бұл шығармашылықта қазақтың салт дәстүріне, ұлттық ойынына және сол қазақтың өзінің мәдениетіне арналған тың жұмыс деп айтуымызға болады. Өйткені бір кесе қымыздың артында қаншама мағына түйін бар екендігін біз осы суреттің силуетінен де алған композициясынан да өзінің бір тақырыптық идеясынан да білуімізге болады. Бұл картинада бейнеленген егде және жас әйелдің бейнесі, қолына ұстаған қымыздары, көздерінің қиыла қарап жымия күлген жүздері, киген үстеріне киген қызыл күрең көйлегі, мысалға жас әйелдің
көк жилетке киіп алған. Бұның бір тойдың болып жатқан бір нышанды білдіреді. Түкті кілем үстінде көйлегінің етегін жайып тастаған жас сұлудың жүзі қуаныштан балбұл жанады. Сүреттің байсалды композициясы қызыл, күрең, ақ түстерден түзіле, ғаламат нәрлі, колоритті, той қызығының алдындағы бір уақыт оңаша отырған сәтті тамаша бейнелейді. Оның халықтық тойдуман мерекесінің рухын терең түсінетіндігі осындай мазмұнды шығармаларды жазуына ықпал етті. Киіз үйдің ішінде отырған екі әйелдің өзіндік бір нәзік бейнесін, пәк сұлулығын, тәкаппар бір қас сұлулардың бір мінезін көрсеткенін біз байқаймыз. Мысалға айтатын болсақ, жас әйелдің үстіне киген күрең қызыл көйлегі менен қысқа камзолы көк түспен берілген, басына киген аппақ кимешегі, маңдайына таққан шекелігі, бұлардың бәрі өзіндік бір силуэтті бере отырып, жас әйелдің жаңадан бір келін болып түскен мезгілді көрсетіп, және де соны бір баланың ана болғандығында білдіреді. Суретшінің бейнелеу өнеріндегі образдарының мейірімі, іңкәрлігі, ерекше сезіммен сомдалуы кімде-кімнің жан дүниесінде шаттық пен жарасымдылықтың сазда өнін шертіп, шырқау биікке көтерген. Мысалға декоративтік стильде жазғанменен оны кескіндемелік мәнермен бірге байланыстырып отыру керек. Өйткені портреттік жанрда мына бояу алу, бояуды бір-бірімен байланыстыру өте қиын нәрсе оны түсінген адамға. Соны негізінде суретшілер сол мамандықты мысалға 5-6 жыл, 10 жыл оқиды. Сол аралықта әрбір бояудың мысалға қызыл түстінің 10 шақты түсін табуға болады бір суретте. Оны жасылменен келістіру, оны басқа түстермен келістіру отырып, адам бейнесінің, адам образын болмаса жаңағы жай ғана натюрморт болса да сол бояулардың бір-бірімен үйлесімділігін тауып отыру керек. Сол жағынан да Айша Ғалымбаева өзінің шеберлігін танытқан суретшілердің бірі. 1964 жылы дестеленген көркем көрініске мән бермеу мүмкін емес. Ол өзін сәнмен тігілген сары түсті көйлекті киіп отырған күйінде бейнелейді. Артқы қабырғадағы картина мен сол бүйірдегі гүл шоғырымен үйлескен әсерлі композиция суретшінің тартымды келбетін ғана емес, сыны мен сыры келіскен сұлулығын жан дүниесіндегі көрікті әлемді туғызған. Мұндағы жарық пен көлеңкенің үйлесімі нәзік бір сезімдермен өріліп, суретші тұлғасына сенім мен құштарлықты сіңіреді. Айша Ғалымбаева шығармашылықтың түрлі кезеңдеріне сай өзінің бірнеше автопортретін салған шебер. Олардың әрқайсысы оның суретшіден бастап өзіндік көзқарасы бар қоғам қайраткері болып қалыптасқан кезеңдеріне дейін сипаттайды. Суретшінің шеберлігі мен жан дүниесінің кемелденуі тақырыптық тұрғыдан аса күрделі бейбітшілік триптихынан айқын көрінеді. Ол өзінің шығармашылық ғұмырында уақыт талабын түйсініп, өзі өмір сүрген қоғамның идеологиясына қызмет етті. Айша Ғалымбаева Қазақ кеңестік социалистік республикасының халық суретшісі, еңбек сіңірген өнер қайраткері, Шоқан Уәлиханов атындағы мемлекеттік сыйлықтың және Тарлан сыйлығының лауреаты атанды. Құрмет белгісі мен Еңбек қызыл ту орденімен марапатталды. Ол бейнелеу өнерінде алғашқылардың бірі болып, ұлттық мәнерді қалыптастыруға тікелей ықпал етті. Түрен түспеген ұлттық бейнелеу әлемнің тың кеңістігіне батылдық пен мәнерлі де айшықты, терең мазмұнды жаңалықтарды өз қолымен жасады. Оның 300-ден астам ғажайып туындылары өнер мұражайларының мәртебесін асқақтатып, мазмұнды асыл қазынасын байытып тұр. Болашақта да талантты қазақ қызының ғажайып шығармаларын тамсана тамашалап, ұлттық рухтың қуаты мен мақтаныш сезіміне бөлене береріміз анық.